Ассалаумағалейкум, достар! Бүгін сіздермен бірге Лококрафтта видео түсіретін боламыз. Ал ендеше кеттік, біз бастаймыз. Міне, достар, мен осы жаңа бастап жатырмын, бағанадан бері видео түсірмедім. Мен деген бірінші қай жерден тапып алғанымды айтайын. Бірінші ана құттай қайықта тапып алдым, сосын ішке кірдім де мынандай бірінші құм жинадым. Ішке кіру үшін есік жоқ қой деп. Сосын құмдармен барлық жерін жауып шықтым. Достар, осындай ауылдың. Сосын зомбилар кіріп кетпесін деп қой. Бірақ зомбилар алыстап жүреді екен осы қақпадан. Иә, қақпадан алыс жүреді. Сосын не дейін деп жатыр едім, достар. Сосын анау қайықты көріп тұрсыздар ма? Не, сода айтайын деп сөзімді ұмытып қала беремін, кешіріңіздер, достар. Ана қайықта бір төсектер бар, соны сындырып алуға болады. Сөйтіп бірінші мен деген келгенде құм жинадым, содан кейін барып ішке кірдім, ағаш сындырдым, ағаштар алдым, көп ағаштар алдым. Иә, осындай бір екі факелді сындырдым да толтырып алдым. Зомби. А, достар, зомби жатыр. Зомби, зомби, мініп алу керек. Тез, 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 тез. Уф, тиісе алмайды ғой енді. Ема, достар, паук, паук. Паук, паук. Зомби жоқ қылып жіберу керек. Зомби жоқ қылып жіберу керек. Мынау ма әлде зомби жоқ қылады? Ема, достар. Өзгеріпті, зомби жоқ қылатын мен. Зомбиді барып бар. Орны өзгертеді. Достар, негізі мына негізі, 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 я, негізі. Я, реклама болу керек негізі. Я, қайда кетті? Жоқ қылып жіберді мынау. Достар, енді күту керек енді. Мобизен шығара алмай қалдым мына жерден. Алып кетті ғой мобизенді. Ойбай, пауза. Достар, жалғастырамыз. Бірінші өлімді түсіретін боламыз біз енді. Бірақ баяғыдан Лококрафт түсіргенде қосын. Мына жағыма қойып алмасам, саған жағынан жоқ болып кете береді, достар. Достар, біз жалғастырамыз. Біз қайта алмай қалдық. Е, достар, болды, бітті топырағымыз. Енді ішке қарай кірейік. Мына жақтан әдейі мынадай жүн жауып қойдым. Тез сынсын деп. Болды, топырақ жоқ. Кез келген жақты жаба берейік. Достар, мынау қалай сонда? А, достар, мына жер деген нені? Мына жерде өтетін екен ғой мына жаққа. Басып кеттім оны. Орнына осы жаққа кірмей жүргеннен осы. Мына үйге қона тұрайын да. Жоқ, ол үйде емес. Үйім ол емес негізі, достар. Негізі менің үйім ол емес. Мен деген өзіме ең күшті үйді алып алдым. Қайда, ей? Ей, адасып қалдым ғой, достар, мен деген үйімнен. Достар, пауза. Не, достар, үйімді таптым. Қазір жетіп алайын үйіме. Ол достар, жалғастырамын. Мен деген ана айтайын манағыны. Ана мен қайықтың ішінде жетіп алдым. Негізі қайықтан осындай төсек алып келдім. Сосын выживанием жалғасты осылай күшті болып. Бірақ мақтанғаным емес оған. Мынаны қараңыздар, мына менің туалетім. Қазір отырып алайын. Ох, болды, достар. Енді ерін жуынып алу керек. Қарамаңыздар, достар, ей. Өте алмай қалдым. Достар, қарауға болмайды. Достар, біз жалғастырамыз. Қорқма. Ей, тамағым көріп қалдыңыз. Ей, достар, біз осылай жуына береді екенбіз ғой. Ал, достар, біз сыртқа шығайық. Ей, достар, бана таң атып тұрған сияқты еді, уже түн болып қалды ма не? Жақсы, жарайды. Туалетке түсіп кетпейін. Достар, тап болды мына жерден. Паузаға жатырайық, достар. Ал, достар, біз жалғастырамыз Лококрафттан видеомызды. Менің алғаш рет түсіріп қарауым Лококрафтта видеоны. Қойдың ұсқанын қараңыздар, достар, мынаны қараңыздар. Достым, мынаны қарашы. Қойдың саған қара. Өлтіріп алайық қой десе. А, жақсы, жүре бер, жүре бер. Ай, болды. Тиіспеймін, сен менің үйренген қойымсың деп айтайын достарға. Мына менің үйренген қойым, бірақ қойлар деген қаша береді ғой. Жүре береді қойлар деген. Үйренген болса да жүре берсін, жақсы. Ал достар, жалғастырамыз. Мына не екен, достар? Иә, достар, мынаны қазатын кирка жоқ менде. Мен деген тек қана аз ағаш жинадым. Көп ағаш жинап қою керек еді осындай кезде. Барып ана жаққа. Ай, достар, ең жақсысы былай ғой. Бүйтеміз, мына заттарын сундукқа салып тастайын қазір. Кейбір заттарым сундукқа сала тұрайын. Достар, кейбір заттарым сундукқа сала тұрамын. Тез, тез. Иә, достар, осылай қойып аламын ағаш. Осылай саламын. Иә, достар. Иә, иә деп кеттім ғой, достар. Деп кеттім. Достар, сіздерге бірдеме айтайын. Мұқият тыңдаңыздар, достар. Мен деген комментарийға жазып кетіңіздер. Мен қандай жиі видеоны мұқият тыңдап, мен қандай сөзді жиі қолданғанымды айтып кетіңіздер, комментарийға жазыңыздар. Ал достар, ең жақсы былай көбейтіп аламыз. Ең жақсы былай көбейтіп алуға болады ғой, достар. Көбейтіп аламыз. Жақсы, ана жақтан ағаш жинамаймыз, болды. Жақсы, сөйтеміз. Ой, достар, біз жалғастырамыз. Ал достар, біз жалғастырамыз дегенді, ой, достар деп қалыппыз ғой деген. Видео бағана айттым, достар, мұқият тыңдаңыздар да, комментарийға қандай сөзді жиі қолданғанымды жазып кетіңіздер дедім. Мә, достар, ана жердегі сундукта затымды алып кетуді ұмытып кеттім ғой. Қайда ана жер? Иә, достар, осы жақты үй қылып алайық па? Ана жерде үй қылып алсақ өте тіпті жақсы болады. Достым, солай ғой да? Эй, достар, мен видео түсірсем де осындай етіп сөйлей беремін. Негізі видео түсіргенде басқа біреуге сөйлеуге болмайды ғой. Қуанып кеткен сияқты болып кеттім ғой, достар. Ой, ағашым бітіп қалды. Бір нәрсе жасауым керек. Тез-тез кирка жасаймын. Досым, ағаш кирка жасап ал. Иә, жасаймын ғой. Тас кирка, бірақ маған таста керек. Сосын тастан тас кирка, сосын бәрін табасың ғой. Иә. Үй жақтан қазуға болады. Есік салмай ақ қояйын. Мына жерді сындырып алайын, достар. И бол, шеш, есін шеш. Бәрін де жасап алу керек, достар, маған. Шарбақты да сындыру керек. Яма! Шарбақ сындыру керек соған. Не, достар? Бәле осы. Бәле мен сені ұстап алсам ба, дей салып. Йо, достар, мына жерде бәрі бар ғой. Ой, онда жақсы болды ғой, достар. Верстак, пеш бар. Ой, мына жерді шынымен де үй қылып алу керек. Үй қылып алса болады екен. Ей, оны жасай берме, кирка жаса. Мына кирка емес, достар. Моделка. Жоқ. Моделка емес. Моделканың қажеті жоқ. Топор. Топор керек. Сосын қылыш керек. Қылыштың қажеті жоқ. Топор өмірді көп алады. Сондықтан топормен де соға беруге болады. Адамды үшеуі керек маған. Үйдің ішіне қассам екен. Сыртқа болмайды, әйтпесе біреу кіріп кетеді сыртта. Ұры кіріп кетеді. Біз кітап есі ойнап жатырмық дейсің, а, достар. Тас сындырып ал. Досым, айтпақшы, мен ана жақтан бір нәрсе көріп едім сырттан. Достар, мен сондай бір нәрсе көрдім. Біз әлі мынаны таныстырып, әлі бәрі жағын көріп шыққан жоқпыз. Де достым. Жоқ, мен деген оны барлық жағын көргенмін. Бірақ ұмытып қалдық қой. Достар, мен ұмытпаймын ешқандай жағын. Түнде, бірақ түнде болмаса қайда екенін көрмей қаламын мен. Достар, ана біз сырттан бір нәрсе көрген сияқты едік. Ол әне ғой. Бір нәрсені бүйтіп сындыра беретін едік. Мынау не, достар? Біз мына үйді көрген жоқпыз ғой. Пеш бар екен. Йо, мына жерден кіреді ғой оған. Ей, шықшы. Йо, достар, бүгін біз күшті выживать еткен болармыз. Шахтаға шеш. Шахта. Достар, ұнаса лайк басыңыздар. Каналға тіл керек. Ей, тұра тұр, ей. Видео аяқталған жоқ. Достар, негізі видео аяқталған жоқ. Аяқталайын деп жатқан жоқ. Қорықпаңыздар. Ұнаса лайк басыңыздар, бірақ бүгінгі выживаниеміз деген күшті болды. Достар, түн батайын деп жатыр, ё-ма. Тез түн батып кететіндер де. Иә, тез батқан жоқ қой. Бағанадан бері тез батқан жоқ қой. Рахмет, жоқ қой бұл. Қолымда, достар, мен қолымда қандай блок бар, сондай блокпен жаба беремін мен деген. Бірақ түн болмай тұрып тез-тез үйімді тауып алуым керек, достар. Ту, мен бас ана Ванна жақта ғой, ванна. Йо, достар. Мен мына жерден кіруге болады екен ғой. Мен мына жерден кіріп жүрсем, достар. Бәрібір ғой. Жауып тастаймын болды. Достар, айтпақшы, менің анау бір үйде бар емес, бұрынғы үйімде сол төсектерім қалып қойған еді. Ема, мен қай жақта жүрмін? Бір жақта айналып жүрмін міне. Достар, сол жақта қойып төсегін паузаға баса тұрайық қазір. Достар, біз деген мына үйді таптық. Осы үйге тұрдық қой бұрында. Сындыр мынаны. Қызық екен де. Иә, достар, бүгінгі бөлім қызық болды өте. Лайк басып кетіңіздер, міндетті түрде. Міне, Без сосын лайк біздің деген баспаңыздар. Қайсы верстагымыз? Верстак бар ғой үйде бірақ. Бірақ верстакты алмай ақ қоймауға болады. Ту, мына жерге қамалып көрдім ғой, ё-ма. Қамалып қалдым, достар, пауза баса тұрайықшы. Ал, достар, біз жалғастырамыз. Мына жерден кіре алмайсың. Мына жақтан кіре ме екен ғой? Сындырып тастайсың. Ту, достар, ана жақтан кіре болмай қайта. Келем бүйтіп, ё-ма, достар. Бекер жүрмін мына жаққа. Мә, достар, мына жерде не екен? Қарап шығайық. Мә, мынау мына жаққа қайта шығатын жер ғой. Прикинь, мына жақтан шықтым мен. Достар, ё-ма, табылмай жатыр, паузаға баса тұр. Достар, өзім паузаға басады береді себебіміз. Видео ұзақ болып кетті, үйімізді таба алмай. Ё-ма. Достар. Ал, достар, бүгін біз видеомызды бастайтын боламыз деп. Бүгін біз видеомызды аяқтаймыз деп шошып демейік пе? Әлде жалғастыра береміз ғой. Верстакта әртүрлі нәрсе жасала береді. Ал мына тастың верстагында тек қана тас жасалады. О, тас қылыш жасалады екен ғой. Йо. И. Ал шеш. Жоқ, қылыш керек емес. Тас. Топор, кирка, лопата керек тек қана. Мазюканың маған қажеті жоқ, достар. Достар, айтпақшы, сыртқа шықпай ақ мына жерден қаза беруге болады. Өйткені мына жерде де тас бар. Мынау не тас? Шығып кететін тас қой мынау. Кетіңдер, қармандар мені. Үйдің ішін өліп кететін сияқты емес, достар. Достар, Міне сундугымда. Видеоны аяқтауға жақын қалды. Ха, керек заттарымды алып алайын. Мына маған керек болып қалады. Бомба керек емес. Достар, бомба әзірге керек емес, өйткені бомбадан не істей-, бомба жағып жіберетін зажигалка жоқ. Достар, маған мына блок керек, мынау керек, мынау керек, мынау керек. Ет керек маған. Құм керек. Болды, достар, осы заттар керек. Видеоны аяқтауға жақын қалды. Ал, достар, кішкене тұрайық. Достар, біз енді бір нәрсе істей тұрайық. Оған дейін видеоны аяқтауға өзі жақын қалды. Міне, келді. Болды, достар, біз видеоны аяқтаймыз. Ендеше сау болыңыздар. Каналға жазылып Ей, кетіңіздер. Тұра тұршы, ей. Біздің видеомыз ұнаса, лайк басыңыздар. Каналға тіркеліңіздер және де комментарий жазыңыздар.